қазір осы уақытта митингке шығып жатыр адамдар. Бірден екінің арасында осы санда конгресс холдың алдында адамдар жиналып жатыр. Осы туралы бір айтып кетсек кішкене аздап болса да. Жаңа айттың, енді қазір ел билікті ауыстыру емес, ел билікті өзгертетін талап қылу керек деп ойлаймын. Иә, талап қой. Енді бұл қалай? Бұл өзгерсін. Бұл қазір кез анау сен көтін ашып жүрген, сен ана дүниеметін қан, сен оның бәрін қазір сен құдайшыл деген ол құдайшыл болмайды ешқашан да. Ол өзгермейді де, ол не өткен құдай бермегенде біз іштеме алмаймыз да. Бірақ біздің мақсатымыз әркім қазіргі Алла Тағала бұның бәрін сынау уәжіп. Ертең сен құдайдың алдына барған кезде сен мынаны естіген жоқсың, мен мынаны білген жоқсың, сендерге елшілер жіберген жоқсың, ескертушілер барын тұзақтағына сұрайды дейді да. Сендерге ескертушілер келді ме деп. Сөз иә келген, осында айтқан ана ай болады деген баран тоқ берген деген осы сайрап отыратын ылғи деп мен естіген деп осындай оның бәрін жазып жатыр бұның бәрі керек. Қазір ол болып шыға береді, бірақ бұны жерде мынандай бұл шықсын осыған байланысты ел билікке шешім шығара береді. Мына Әбләзовтың көп сынап жатқаны дұрыс қой, ол сын оның ел мұны қойып енді мен Әбләзовты бір жағынан мына өзінің мынау ол да бір талант қой енді мына банкмен мына ақшамен басқару талант енді оны тауып алды, бірақ оның бәрі құдайсыз орындалмайтын істер да. Ол дұрыс, егер де оны шаруашылыққа сондайға қоюға болады, ал бірақ ол енді құдайсыз бәрін бүйтіп ақтарып тастаң оның бәрі қате ұғымда оны жасатпайды құдай, оның өзіне қауіптене бастады қазір. Енді осындай болады, ел билік қазір бүкіл мына халықтың көп шешімдерін қабылдады. Сол Әбләзовтың айтқан осыны орындайды, бірақ онан да ештеме өзгермейді. Өзгермейтін себебі халықтың азап ішке кіре береді, әркім өз басымен қайғы болады, біреуінің баласы өледі, біреуінің қатыны өледі, біреуінің көзі өледі дегендей, біреуінің ағайыны өледі. Осындай өлім көбейе береді, қыспақ түсе береді, ауру көбейе береді, жазылмайтын қотыр неше түрлі ауру бола береді. Сосын осындай халық өз мұқтажға келеді. Бір екіншіден қазір оны егер де мына Абылай хан атаның басы ашылды, ол ел билікпен қазір соғыс жүріп жатыр. Қабанбай батырдың басы ашылды, ол нұр беріп жатыр. Қабанбай батырдың әскерлері қазір барлық адамның іштегі қорқыныштарды алып шығарды. Мына Қытайдан қорқыныш, анадан қорқыныш, бәрі айтқанда өлімнен қорқыныш қой. Ол дін жоқтан қорқыныштың өзі сонан да Әбіліс келтін салып қойып отыр да. Ғалымдар да осындай адамдар қорқыныш кете бастайды. Бұрынғы ана айтқан сөздерге мән бермейтін болады да. Күліп қарайтын болады, өйткені ақыл ене береді қорқыныш кеткенде. Осындай жағдай келеді, енді осының арасында енді біз енді хабарын мүмкін жеткізерміз, көрсетер-көрсетпес үлкен бір әлем таңғалатындай бір өзгерістер болады. Осы әлемді Қазақстанда да болады, бір хикметтер ашылады, халық қорқа бастайды. Құдайдың барлығына, қияметтің шындығына көздер жететін болады. Әлемде де үлкен апаттар болады. Сөйтіп Еуропа түгел құлдырайды, төмендейді. Су апат, Еуропа мына Россияға мұқтаж болады. Россияда газ бәрі сондай, Алла Тағала солай қылып қойып тұр да енді. Газың де бүкіл нең де тамағың да бәрі де Россияға мұқтаж болады. Соғысын енді Россия айналып келгенде қазақ еліне мұқтаж болады. Осылай болады, біз жоғарыға осылай шығамыз. Сол енді Қытай мемлекеті олар мүлде төмендей береді. Енді олар рухани ашық кәдімгі келіп тіптен қысқара бастайды, адамдар қысқа, апаттар көбейе бастайды. Бұл жерде не болу керек? Бұл жерде біз қазір біз ғана Қытайды біз өз соның деңгейінде отырып жүрген ешқашан да біз оны жеңе алмаймыз. Өйткені Қытай қашаннан бері олар жәндікпенен қоректенетін өзінің нәсілі сондай, олар сондайға айналған қимыл қозғалыс. Біз ешқашан да онымен жеңе алмаймыз, біз тәуелдіміз. Егер де біз соның деңгейіне түсе берсек, өзіміз жеріндегі тамақ азы қысқарып өтті, біз Қытайдың тамағына тәуелді болып кейінше төмендеу осылай болады да. Біз кезінше біз рухани тұрда тазалыққа келетін болсақ, Қытай елінде қазақтар жоғарылайтын болса, ондай кезде аралан үзіледі. Қазір мысалы аруақтар үзіледі, немен нәсілдері. Сол кезде Қытай өз рухани құлдырай бастайды, олар қазақтың тамағынан азық ала бастайды, қазақтың тамағымен емделе бастайды. Сөйтіп ол қазаққа мұқтаж болады. Қазақтың осы нанын жейтін болса, олар бір қуат келеді, осыған келеді, қазаққа тәуелді алақан жайып қалады да. Сондықтан мына жердегі жүрген қытайлардың өздері біздің қазақтың қыздарымен тіптен әңгімелеспек ұялатын болу керек та. Ұят деген міне осыны соған келеді. Мейлі басшы болсын, ол өзінің төменгі ұлт екенін сезіну керек та. Біз қазір онан төмен тұрып сол Қытайдың тамағы сол сияқты кәдімгі көтін ашып сөйтіп жүріп біз енді Қытайда мықты боламыз дейді. Біз өйткені біздің атамыз кезінде қазақ болған деп. Осыне ол неге? Ол деген атаның баласы болма, адамның баласы. Атаның баласы ол сен не деген зұлымдық.
атаның баласы. Қазір осының бәрі біз атаның баласы болғанды, мен қожаның ұрпағым, мен төренің ұрқам, мен атам әуле болған деген осылардың бәрі мұна атақ иманның шатағы сол. Атаққа сен атақпен өмір сүргің келді ме, ол сен иманның шатағына түсесің, сен иманың жоғалтасың мінекей. Қазіргі жағдайда енді бірақ нәрсе иман мен сенімді ажырату керек та, міне халыққа түсіндіру керек. Иман дегенді алып тек қана исламмен бір намаз оқумен де оның бәрі тұрған осы жалған ең қиянаты осы болып тұр. Иман әлем иманмен өмір сүріп жатыр. Иман жанға берілетін ол білім. Сол иман арқылы мына иманды көзір үшін мына көп арабтардың кезінде шейхтар бар, осындайлар бар ғой енді. Кезінде қазір дінді тазалық меңгергендер, солар қазір бұрынғы сол тазалықты, тақуалық меңгергендер қазір Европада ғалым болып жатыр, ғұлама болып жатыр, банкер болып жатыр. Осылардың бәріне олар иманмен келіп жатыр да. Қазір Европа иманмен. Бірақ сүйтіп жүріп оларға не деп қойды? Соң дән егіп жатыр. Олар ең соңында исламды іздей бастайды. Міне. Исламға Толстойдың ғой. Келеді. Толстойдың исламды қабылдап өлгені, ол баста сол мына араб болды ма, соны қазақ болды ма, соны меңгерген. Меңгерген дінді, терең меңгергенді, ақылды меңгерген. Ақылды, ілімді меңгергенді, сосын бар білімді, ол білімге өнім беру үшін, ол шығармашылықпен. Енді қазіргі отырған біздің мына ақын, жазушы, батыран, мына таланттардың бәрі кезінде сол исламнан қуат алғандар. Енді бірақ сол исламды ұмытып кетіп жатыр, қарама-қарсылық. Оларға исламды қарама-қаршылық біледі мінекей. Иман жоқта сенім бар. Енді сенемін дейді. Енді анау отырған қазір көп дінші болып кетіп отқандардың бәрі, олардың ар жағында білім бар. Олар сол біліммен келгенде, сосын оларды келіп мына келіп ілімге келіп топ етіп сайын, ол ілімнің пая білімді іздегенде ілімнің соңына түсіп, ілімді аздырып жатыр. Олар оқуға құмар, олар ізденуге құмар, олар оның бәрі жазуға құмар, сондай жазуға құмар да. Бірақ неге ол бұрын білімді болғандар, ол бұрын ламанасып болған шығар, бүгін менделейіп болған шығар. Бірақ ана екеуден ажыратып тастады да, ол сол екеуден теңіп қайттан ғылымды жаңалықтар ашу керек еді ғой. Соның бәрін жоғалтып алды. Мына имамдардың өзі бәрі ғылымды меңгеру керек еді да. Ғылым деген жоппары бар ғой. Ол білім арқылы болады, пайда болады, ол ілім арқылы болады. Соны ортасын табу керек. Ілімді мен білім ортасын таппасаң білім деген осы мінекей. Біз осындай біліншілікке түскен халықпыз. Жақсы, мен қазір Құдай қаласа жаңағы священник досым туралы айтып кеткім келіп тұр. Өткен қазір соған барып сұхбат аламын ба деген ойым бар. Мына операцияға жатты ғой, шунтирдің жүрегін ашып, мен шунтирдің жасау керек еді. Мен де мына жақтан намазымда өзімше тіледім, мен сізге де айттым, шунтирдің жасамайтын болды. Енді шығарды, бірақ ішіне тамырының арасына бір нәрсе кіргізген жаңағы. Емдеп жатыр. Бірақ шунтирін жасамайтын болды. Соған Құдай қаласа қазір барып сұхбат жазып қалам ба деген ойым бар. Енді осындай жағдайда мына халыққа тыңдап отырған айтып беретін қандай аурудың да емі ол Құдайдан. Мейлі. Ол Құдайдан деген мынау бейімделуге. Қазіргі біз мынау табиғаттан, жаратылыстан ажырап кеткенбіз. Жеріміз, жер ана аяң табан ажырады ма? Болды. Сен бүкіл мына өсімдік болсын бәрі әлім жалған алмайсың. Сен кеңістікке қойдың. Енді қара, ол үшін неге ол осы қазақ жерінде тұрды ма? Қазақ жеріне табан жалғану керек. Қуат табаннан келеді. Қазір олар тек көктен қуат аламыз деп жалаңға шығып кеткеннің өзі, біз тек қана көктен қуат аламыз, жалаңға шықтық. Ол болмайды. Әуелі сен ол көктен жалаңға шырдың ба, сен жерден де ажырайсың. Сондықтан оған қазіргі жеткізетін саған бірінші киім. Екінші ол біз тексеріп көрсін. Мейлі ол қазірден киім ұстай алмайтындар, өзі тексеріп көрсін, Құран, мына Құранның қатын біздерге дұға жасатсын мінекей. Садақасын берсін мүмкінше. Ол осындай садақа беру деген олар үшін түк тұрмайды, ол бере береді олар. Садақа берсін де, Құранын оқытсын, сосын тексеріп көрсін де сондай. Сосын тағы халық қайтатын осындай қазір енді жүрек ауыратындар, бүйрек ауыратындар осы ауыстыру деген көбейіп жатыр, бұл да Иблистің ілімі ғой. Бірақ онан адам көп жаса айылмайды. Мына әсіресе мына жаман аурулар бар, ота жасатады. Олардан ең менен Құдам мен сосын ең жоғарғы бұл профессор ғой енді. Сол кісі айтады, ең ұзақ жасаған 6 жыл дейді да. 3 жыл 4 жыл кетіп жатыр өмірі. Ана арақ аяққа не жасап тастайды, сіңірін аяқтың мына дізені ашады да бір семен құйып тастайды. Осылардың бәрі 5-6 жылдан аспайды. Ал бұның бәрінің емі қазір ата жолында бар. Бірақ ол үшін адам күресе болу. Өзі жерде мына жүрек ауырып сөйтіп мына жандай салдырған, жаңағы орыстыңдай салдырған. Сөйтіп ол қайттан ауырды. Осында келді. Келгеннен кейін біз оған түсіндірдік.
ол сөйтіп киімін киді, бәрі ол керемет, оны салып неғыла бастады былай. Бірақ ана әйелін екеуін қоса, бірақ енді ол қалыпты ана жерден тойдан тамақ жейді, анадан тамақ асқазан алып кіріп алды да, сосын ағайындар қарсыласты. Сен неге өйтпейсің, уақыт келді, сен бәрі доғдырға барып қайтадан көріну керек деп, мен болмайды болмайды деп, содан бір күні келіп те осы жерге құлады. Осы жерге құлады, кетіп барады да. Өлеңді. Сосын Құраннан сұрасам айтады, мынау жан сауға десін дейді да, сат жан сау. Ол не десем, атасын бір деме дейді да. Сосын айттым, сен жан сауға деп айтты ана. Нең бар деді? Малың бар ма? Я бар, сиырың бар ма десем, бар дейді. Жан сауға деп айтты енді. Атадым деп. Сонымен жан сауға деп сиырым бар, құрбандықты атады. Мен ана суды дем салып бердім, іштіп бомб уф деп орнынан тұрды. Сосын айттым, енді мұны енді сен атадың ғой, ана сиырын сойда, ауылдағы жоқ жітімдердің бәрін таратып берді. Терісін де алма, ештеме алма өзің, ештеме алма, таратып берді. Сонымен кетті, сонан жақсы болып жүрді. Енді келіп осыдан қамшыдан өту керек, ана қамшы қорқын алды да, сонымен ақыры жоғалды. Оның да енді мезгілі қалды, 5-6 жылға, қазір 3 жыл болды, 5-6 жылда ол анау бәрі анау жағдай, бәрі келеді, ана соғады, таусылады. Алтаумен байланысты, алты санымен. Сондықтан мына қазір халыққа шынымен ұзақ өмір сүрлерің келетін болса, сонымен күресе білу керек. Қазір біз сондай дәрежеге қорқын түсіріп кеттік, тек қана біз Құдайымыз доғдырып алды, сол құтқарады деп. Жоқ, Құдай құтқарады. Сондықтан енді сен мейлі дәріш, мейлі басқа қазір көр мысалы, кейбір адамдарға шөптен дәрі берсең, сол тез жазылып кетеді, кейбіреу сол шөптен дәл соң ауырмайды, жазылмайды. Неге? Себебі неге? Ол сол жүйені жоғалтып алған. Сондықтан ең басты нәрсе Құран арқылы жерге алу, тазалық кеймен жер анамызға жалғану керек. Жер анамызға жалғаннан кейін саған кез келген нәрсе шипа болады да. Сен тамақты соны біреуге айтсай, мысалы сен жылқының етін не үшін дейді, біреуге айтады сүт көбірек іш дейді, біреуге ауы дейді, осында осындай түседі да, қарасаң соңы ішеді да, бірақ оның ауруың бәрі бірдей, мен кейде таңғаламын да. Бәрінің ауыратын ауру бірдей, бірақ біреуіне айтады, біреуіне жалбыздан іш дейді, бірақ қарасаң барының қайғыдасы бір қағида. Дәрет, киім, мына ата-баба әруағына жалғану, сонан кейін сосын зиратта. Міне. Болды, хатта шауып кетесің да, сенің өмірің тағдырың деген. Осыны қазір біз қазақ халқына қалай түсіндіреміз деп біз арпалысып жатырмыз. Осы енді бұл түсіндіру енді ағылмен де байланысты. Аянның енді қорытындысақ, қазір кез келген пенденің өзінің тағдырындағы Алланың берген несібесі бар, нұр бар. Сол нұрдың көбісі сол нұрды жоғалтып алып жатыр да, енді соған байланысты енді қазір Абылай хан ата Қабанбай ата нұрында, соның бәрін біз енді ауылдың басын бес атамен жалғамыз деп, осы аяндар көріне бастайды. Ол тек қана ақусын қарға емес, халықтың бәрін аян түстер көре бастайды, көріп келдіктер ашыла бастайды. Онан кейінгі біз жорық арыстан бау мен Түркістанды ашуымыз керек. Соған бізді бұла күлкіге айналдырмай қайта бізге мүмкіндік беріңіздер. Қайта мүмкіндікке соған сіздер қана мүмкіндік бойынша оның берін жәрдемдеріңіз, бізге сіздердің ақшаларыңыз біздердің түкке керегі жоқ. Сіздер сол ақшаларыңызды қатым Құранмен өз әруақтарыңызды көтеріңіздер. Өр әркім өзің әруақтарына келсін, сол нұрдан алсын несібесін. Ал сол түскен мына қаражатты жұмсап, оны орнына пайдалану, ол Алланың алдында аманат біздерге сынды. Егер де біз оны шашып асымызға көлік мініп үй салатын болсақ, әрине ол Алла тағала оны да басқа жағына алып қояды. Сондықтан мен болашағым аман болсын, мен болашақ тағдырым үшін оныңыз қазіргі кезде онша мардымды түсіп жатқан жоқ. Соның өзінің бір 30-40-50% біздің өзіміздің немізге жұмсалып кетіп жатыр. Пәтеріміз бар, анауымыз бар, әйтеуір сағандар арасында болмасын болмайтыны көмектесіп жатыр ма, әйтеуір онсыз таба болмайды. Анау ақпаратқа кеше 100,000 бәйге жарладық, осы ата жолындағы көрген білгендерін жазыңдар. 100,000 бәйге төмен екінші орынға 25,000 деп бәйге жарлады. Осылардың бәрі ата жолының қорынан пайда болып жатыр. Бірте-бірте халық осында көбейіп өзінің аруақтарын көтерген сайын, қор көбейген сайын біздің оны тұтыну пайызымыз төмендейді. Сол кезде 1% ғана керек болып қалады да. Қалған 99% халықтың мүддесіне, осы әулемірін кесене салуға, мынау әр жердегі дилерге, керуендерге тіптен көлік алып беруге неге соған жұмсамаймыз? Халықтың өзінің өзіне осылай жұмсау керек. Сонда осы ата жолы халықтың садақасын жинап алып байып кетті деген, бұл мынау тұрған ауылдың келе жалаға біз балта шабамыз. Ол мүмкін емес екен. Қателік болған, бірақ ата жолы ондай садақымен байушы емес. Кезінше ата жолы ол берекетті, халықта берекет кіргізуші, халықты рухани байытушы. Біздің әлемдің барлық діндерінің бірлігі, исламның бірлігі ата жолы екен, біз оны дәлелдеуге тұрамыз. Сондықтан мынау намаздың да қайта-қайта айтамыз, бізге мешіт керек. Намаздың хикметін, сөз жерден біз зікірдің хикметін көрсетуіміз керек енді. Мешіт
жалпы қандай болып керек деген кезде, мана масхабтармен оқып көріңдер, біздің мешіттің қағидасын ұстап, біздің мешітке оқып көріңдер. Қалталы азаматтарға сағын алдын сырға. Соған ма аян керек па, саған, саған басқа сон неге керек па, жаназаңды болсы дұрыс болу керек па, осылардың бәрін атқаратын ата жолының қағидасымен орындайтын мешіт керек те бізге. Яғни арнап ата жолына бір мешіт керек. Арнап ата жол. Біз онсыз көрсете алмаймыз қазір. Біз мешітке бара алмай отырмыз, намаз оқи алмай отырмыз. Біз де мешітті халықтың алдында уағызымызды айтуымыз керек. Біз ата бабаларымыздың осы жоғалып кеткен тарихтарын айтқанымыз керек. Біз әлем тарихын, біз Құранды қалай оқуды түсіндіргіміз керек. Сондықтан бізге енді ол халықтан шығатын, бізге ағайында көмектесіңдер, бізге ең болса өзіміздің арендаға болса да мешіт алып беріңдер. Жақсы. Неге дейді? Амандық болсын. Аманшылық болсын алдында.